Қарағанды облысында қыс мезгіліне дайындық жұмыстарына ерекше көңіл бөлінуде. Өңірде қар басу қаупі жоғары 600 орыннан қалып, олар қатаң бақылау қалында. Қысқы қиындықтарды еңсеру мақсатында дәстүрлі командалық штабтық оқу-жаттығу шарасы өтуде. Аймақ әкімі мен облыстың бас құтқарушысы техникалардың және барлық құрылымдардың қысқы дайындық деңгейін тексерді. Бұл шаралар қысқы төтенше жағдайлардың алдын алуға және халыққа шұғыл көмек көрсетуге бағытталған. Шахтер стадионының маңында қысқа дайындық аясында техника көрмесі ұйымдастырылды. Мұнда жүкті артқыштар, жол талғамайтын көліктер, вахталық машиналар, жедел әрекет ету бригадаларының көліктері және басқа да техникалар сұнылды. Құтқарушылар, дәрігерлер мен коммуналдық қызмет өкілдері толық жабдықталған күйде дайындықтарын көрсетті. Қысқа қиын жағдайларда ең бірінші көмекке келетіндердің барлығы осында жиналды. Аймақта республикалық оқу-жаттығулар аясында 2 күн бойы қыс 20-24 өңірлік командалық штабтық жаттығулар өткен еді. Бізде осы біреу сол автоғойда бар. Автоғойдағы неге қарайды? Полиция қарайды. Құтқарушылар 76 жол талғамайтын және инженерлік техниканы кез келген сәтте қолдануға дайын. Төтенше жағдайлар департаментінің автопаркі мен азаматтық қорғау қызметкері жыл сайын республикалық және жергілікті бюджет есебінен жаңартылуда. Жақында іздестіру және эвакуациялау үшін батпақта жүретін көліктер сатып алынды. Қазіргі кезде біздің Қарағанды облысының төтенше жағдай департаменті, ішкі істер министрлігі, Ұлан әскери бөлімдердің және де жол тазалайтын, жолдағы жүретін Қазавтожол, тағы да басқа аудан әкімдіктерінің бүкіл құрылымдардың Қарағанды облысының қысқа деген дайындығын тексеру жұмыстары жүріп жатыр. Өткен жылы тек тас жолдардың өзінде 1000-нан астам адам құтқарылған. Қажет болған жағдайда құтқару операцияларына 1000-нан астам техника мен 5000-нан астам адам жұмылдырылуы мүмкін. Бұл ретте волонтерлер мен қоғамдық ұйымдар да үлкен көмек көрсетеді. Төтенше жағдайлар департаментінің аясында барлық азаматтық қорғау күштерінің қызметкерлері сонда штабта жұмыс жасауда. Онда оларға арнайы тапсырмалар түсіп отырады. Республикалық штабтан сол тапсырмаларды орындау бойынша жұмыстарын атқаратын болады. Облыста 590 қар басу қаупі бар учаске, яғни 574 шақырым жол ерекше бақылауға алынды. 19 жолының бекеті мен 6 жол бойындағы медициналық құтқару пункті ұйымдастырылған. Төтенше жағдайлар кезінде 300-ден астам жол бойындағы сервис нысандары пайдаланылатын болады. Жаттығулар Теміртау маңындағы тас жолда да өтті. Мұнда құтқарушылар далада тұрып қалған автобустардағы адамдарды эвакуациялап, жоғалғандарды іздеу жұмыстарын жүргізді. Ақсәуле Еділқызы, Зұлқарнай Исмахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.